Ғарыш тарихында ең ұзақ уақыт аспан кеңістігінде болған нәзік жанды Самата Кристофоретти аман есен жерге оралды. Негізі ғарышкерлер мамыр айында қайту керек болатын, алайда прогресс М27М жүк кемесінде болған апатқа байланысты сапар кейінге шегерілген. Абыры болғанда халықаралық ғарыш станциясындағы экипаждың 43-ші экспедициясы сәтті аяқталды. Кеше астана уақыты бойынша кешкі сағаты 7-ден 44 минут өткенде ғарыш кемесінің командирі Антон Шкаплеров пен астронавтар Саманта Кристофоретти және Тере Вертса Жезқазған қаласының оңтүстік шығысына қарай 147 шақырым жерге аман келіп қонды. Ғарышкерлерді Қарағанды қаласындағы Сарыарқа әуежайында күтіп алушылар гүл шоқтарымен қарсы алып, иықтарына шапан жапты, естелік сыйлықтар табыстады. Экипаж халықаралық ғарыш станциясында 7 айға жуық уақыт еңбек етіп, 50-ге жуық ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізген. Бұл әрине күтпеген жағдай болды. Нәзік жандылардың арасында ең көп уақыт ғарышта болу бақыты әзірге тек маған бұйырыпты. Прогресс кемесінде орын алған апаттың салдарынан біз 199 тәулік бойы аспан кеңістігінде болдық. Бірақ біздің экипаж қарап жатқан жоқ. Уақытты ұтымды пайдаланып, бірқатар ғылыми зерттеу жұмыстарымызды жалғастырдық.